Мен күнәһәрләргә килдем дип, күнәһәрләр кыру. Ата жолында негизи максаты, бунау кадрына масхаптың, бүкіл мына биліктің қарсылап отқандығы негизи бар себебі, ата жолы оларға арналмаған. Ата жолы өздері Құдайды іздеп, өздері солай әйтеуір бір тансам, мен бір дозақтан құтылсам, қорқып, немесе мен бір жәннаттық болам деген олар үшін арналмаған. Ата жолы ол ona künahırlarga anılganda, öz osunda kıspakka tüsüp, jol tabalmay adasqan. Aytpese, endi kadir endi mına mashaptan, mashaptan desi dürüst bektep, bırak, onda kezde aytman, Muhammed, aytman, ay, Muhammed, Peygamber, sen özüne kelgenderdi gana ügüttesin degende, sen özün aldığına kelgenderdi. Алдыңа келгендерді ғана үгіттейсің, сол мына жолға саласың деген, солай та ол діни шариғатсы. Ешқандай молда көшеде жүріп, сен мына жүріп, ана сен намаз оқы, мен айтамын ол ақмақтықты. Енді исламның бірлігі деген не ол? Исламның бірлігі деген сол әлемдердегі барлық діндердің басын қосу. И қазір 100 жерден басқа барлық мектепті осы бәрін керемет болса қаржыландырып қой, тіптен намаз оқсаң ақша беремін деп ақша беріп төлейтін болса да бәрібір мынау жұрт ол исламға келмейді, ол масқа келмейді заңда. Қайтсын оны. Сен ақша беремін десең де ол намазыңды оқымайды, ол дәретіңді алмайды. Солай ғой. Онан ешқандай исламның бірлігі болмайды. Қазір қайта осы масқа бұл ана исламды бөлшектеуші айналды. Себебі сен намаз оқысаң, 5 уақыт намаз оқысаң, сол ораза ұстасаң, қажыға барсаң, сен исламдасың, мұсылмансың, ал оны істемесең, сен кәпірсің деген ұғым пайда болады да. Сосын қолын сілтейді де кетеді. Жоқ, ол бір жағынан қарасаң, бұл ақымақтық та. Сен намаз оқысаң, 5 уақыт намаз оқысаң, сен қажыға барсаң, мұсылмансың, сен демек, сол исламдасың да, ал енді оны істемесең, сен ислам демессің, масхаб демессің. Енді қазіргі ел биліктің бәрі сыңдап отқан, ұстанып отқан саясаты осы ғой енді. Сен масхабта болсаң, исламдасың, сен масхабта. Ал масхабта болмасаң, сонда қалған адамдар не істеу керек? 90%. Осы 90 емес, 97% шығар, 3% шығар қазір. Қалған адамдар не істеу керек? Сонда әлем қалай исламның бірлігіне келеді? Ал енді сен анау тұрған ауырған адамды, сен анау отқан қиындыққа түсіп атқан адамды, немесе сен жындыханаға адамды сен дәретіңді ал, намазды алдың дейді саған ол. Сен ауырған адамға айтып көрші сен, дәретіңді ал, намаз оқы сен енді. Иман келтірдің деп айт дейді. Айтады ғой, отта мен не айтып отырсын дейді мен. Мен әуелі ал, сосын ол дәрігерге жібереді. Ал ата жолында олай емес. Мінекей, бізге қалай, сен қандай мінекей жымиылы, айтып отыр бір орыс, орыстан хабары келді жаңа әйелінің. Күйеу арақ ішеді. Арақ ішеді екен де ол сосын мәшинемен жүріп сол біреуді басып кете ма, сөйтіп сотталып кете ма деп қорқып сосын біреуді айтқан ғой. Сен онда қатым қыран шығарды деп. Енді қара енді. Оған сен жаңағы Мұхаммед пайғамбар таң деп атқан жоқ. Сен тілін кәлима келдір деп атқан жоқ. Ешқандай. Сен тек мына қатым қыран шығарып болды. Шынымен ол алды да енді қатым құран шығарды. Тексе енді көрді. Ана орыстың аты бір орыс олардың. Сөйтсе алды да сол қатым құран шығартқаннан кейін гайлер қалды да күйін ұстап алды да бірден мәшкесін тартып алып құйып қойып бұрып. Болды, ана қуанып жүр дейді. Жақсы болды дейді. Енді адам қағып кетпейтін болды енді. Амал жоқ ақын десін енді. Мәшкеге мінетін болса енді болды енді арағын да қояды мінекей. Көрдің ба, ол енді түсінді. Мына Құран оқытқанда Құранда тұрған бір қасиет бар екен ғой. Құдай Құран арқылы бақылайды екен ғой деген. Сол сияқты тағы да хабар келді. Осында ауырып, көтеріліп ауырған, сонда арпалысып жатыр дейді. Сен оған енді сен масхабқа кір, имам ағзамды өтсе қайтсын ол оның. Өз басымен қайғы отқаны. Сосын алып та оған зікірді тыңдатыпты да. Зікір тыңдатқан екен. Зікір тыңдатқаннан кейін есін жинап, әрі қарай сосын жаңа дәретін алып, құсынды алып, болды. Қазір енді оған ой келді, мына Құран арқылы өніп тұр ғой, зікір Құран арқылы
Demek, Kuday bar degen, Kuday öz Kur'an arkılı körsetip atır oy, solay. Tağı da osınday, mağam küp degen suraktar kerip, aynalıp kelgende, bärine en birinşi ne isteyin? Birinşi, öyle, sen Kur'an sıyla. Al sol Kur'an arkılı şifa tüsken adam, o Kur'an sıyla, Kur'an sıylağından Kuday tayınıp da bir de. Al en baskıya varsan, sen öyle, imam ağzanı tanığın gerek, sen ana imamdı kadirleğin gerek, sen öyle namazdı tanığın gerek. Süydüm zürgün kezde, sosu senin endi Kudayın da, pirin de, özü kana oturman sol kana, kez gelgen, janağa sağan aqıl berüşü, son sen pir qalasın da mine. Ostan mineke kazak kalkı kaz ostan adastı. Yağını öyle adamdıkta ne veri gerek birinşi? Esim dursa deydi o. Aqılın zöy gerek birinşi, aqıl veri gerek. Bilim emes, son aytkan. Adamga birinşi bilim emes, tərbiye veri gerek degen. Tərbiye veri degen, tərbiye sol aqıldınız o. Keşeye kendi, bana tağında osunda kendi, sıraktarını, köp sıraktar koyar. Birevler kezinde menin de, özümde men bilmeyim men, bana aytan, siz deyit, katım Kur'an okuyuz, biz tyndağımız gerek, siz mi telefonunuzga, biz son jazı jiberiniz deyit de bize kol zeyin. Men adepli oylarım şimdi, ozdan bir gün ozdan, telefon kuşasım jazdık deyit de, bir ret, iki ret, bir ret jiberim, soğan öz bir türlü jubam. Sütsem, onun arjağında bir Allah'ın hikmet türüken, men kansı keyim ona şoku deyit. Tepten öz şeride namazga, men artma uyum deyip gelse, üde uyduradım, şıkkı etine, men kazı, katım Kur'an okuyayım deyip adım deyip. Yende, her bir katım Kur'an'a karı otsan, onda birevlerge tüsüp atkan bölök bir ün çıkat, kerevlerge bir bölök ün çıkat, men özüm dinigen onu men onu baklap atkan joqmun. Sonra bir kemper yazıptı. Siz ana katım Kur'an'da okuyorsunuz, ana bir Yasin süresi ne, ana moldalardan okuyan unutpaymız, kalay eken, jurttun bär süйтип katım Kur'an çıkarıp ketpey ma dep endi endi ülken kişi bolgas ündegen joqmun, jas bolsa başqaça aytar edim da. Мен айттым, ол енді қатын Құран мен оған шығып оқимын, мен бұны енді. Е, бәсе солай ғой дейді, ол не ол сезім. Себебі неге? Бұнда тұрған Алланың хикметі тұр. Оның хикметі менің қалай оқығаныма байланысты емес. Бұл жерде Алланың бізге бәрімізге берген хикметі бар да. Алланың мына Алланы таны хикметін сез деген неге осы Абай атамыз осыдан шығады. Ол хикмет тұр. Қазір бәріміз дейді. Biz son Allah'ın hikmetinin, Allah'ın bergen nıqmetinin, biz son kadirle bir gün yokuz. Sebebi, kazır sendir gözlerin bilmeysindir, mana mandai köz arkılı, kara otsam, menen son Kur'an'da yendi köbürek aytır, okudum o. Her sendirin körgenderinde, tırgan kalımının direği jatır onda. Her sendirin alğandarında tırgan, her sözlerinde Kur'an'ın ayatları tırda. Бірақ соны өздерің білмейсіңдер. Құран аят демек, сендерге сол мына оқмаған Құрандарыңды сол арқылы көрсетіп жүрегіңе жазып отыр. Әр бір зікірден алған ақпаратты сені сол арқылы оның екінші жағы жұрт соны тыңдап отырып, оған сіңіп отыр, ол қалай сіңіп отыр, Алланың тұрған бұл ақпараттық жүйесі ғой. Бірақ соған енді сол зікірдің өзіне көбісі кән мән бермей, қойшы дейді, андасында қол тигенде келеді. Onun arjağında, onun arvaqlarını kütüp tırıq o onun. Sonda, bana söz degen barlıq nərse, yendi Kur'an degen Allah'ın nusqavı sözü o yendi. Barlıq nərse sözden jaratıldı. Kur'an arqılı söz arqılı basqarılı batır. Mine sol, biz sol hikmetin, kazır sezirgen jok, yendi kazı qara otsam, men qanınca aytam Nurmagomedke os, 2 yıl, 3 yıl on, bol da maqtegende, жалықпайды, мен де жалықпаймын екеуміз. Ана жазбадың, мен сен тілшісің ғой, сенің тілің бар, сенің амандығың бар, сен әрбір сөзіңде, сенде бір өнер ғой ол деген тіл деген. Сенде өнер бар, халық бұрынесін деп, бәрі бұлда жазбайды, қазір тіптен шығарған осы өлең жазып жатыр, соның өзінде таратуға ерінеді да. Жоқ, мәртебелі көрінер ме Нұрмағамбеттің салып жатқанын? Өткенде бір деген кезде салып еді, онан кейін қайтадан жоғалып кетті. Әл сон себебі не оның қайықтан шығып отыр? Оның мысалға айтқан, ол бәрімізде де бар да. Алланың біз берген нығметін өзіміз соны бағалап қадірлеп жүрген жоқпыз.
Себебі қарасаң, мен мысалы қазір Құран қатым оқылып отыр, қанша адамдар сауығып отыр, аруақтар көтеріліп отыр, мен отыр. Мен соған мені деп айта алмаймын, деймін. Мен кәдімгі сол бұрынғы тоқ бергенмін, солай оқылдым, солай немін, бірақ бір сезем, бір әйтеуір бір Алланың құдіреті тұр. Керінше мен қорқамын, кез келген уақыттан тоқтатып қоюым мүмкін де. Сондықтан мен оқыдым, мен соны жазып жібердім. Мен сен осың болсаң берді деген болмау керек та. Сендерге қазір осы үн беріп атса, хабар беріп атса, ақпарат бұл, ол сендердің емес. Ол сендердің ата-бабаларының, әруақтарының Алланың алдында сұрап алып атқан нығметтері. Одан кез келген уақытта айып қалуға болады та. Енді қазіргі біз осындай Абылай хан атаның басын көтергенде жеті еркекті соның өзі зорға жинады. Отырған тарихи бізге тұрған берген үлкен бір Алланың берген бір сый ғой. Қабанбай батырдың басын ол Алланың берген сыйы ғой ол. Бірақ біз енді сондай сыйға біз лайықпыз ба деп өзіміз ойлаймыз ба? Біз керінше не лайықпыз ба? Біз оған асып кеткенбіз кісілігіміз. Бізге неге бермеді дейміз да? Енді қазіргі болып жатқан жағдай, мал намат ұрпақты өмірге келу керек, соған дайындық жүріп жатыр. Соған дайындық жүріп жатқанда бізге бәрін жеңілдікпен беріп қойған. Қазіргі осы болып отқанына еркектер болсын, әйелдер болсын, сендердің қазіргі салыстырмалы түрде алдың кезінде біз әйтеуір бір топ құрып шықтық қой. Сол уақытта енді ол кезде айтты, бата бәрі жеңіл болды дейді да, ал ол кезде шынында тақуалық ұстану өте қиын болды. Мынандай киім киіп жүру деген өте қиын болды. Үлкен соғыспен келдік. Мәсі кию, мойынды жабу, соның өзінде де мен жеңіліп отырмын да. Үлкен соғыс ол кезде бәрі айтатын, не бар сендер дейді да, соншама оранып дейді. Ана жүрген бәрі бата беріп жатыр деп. Кетіп бардың. А қазір барлық мүмкін. Ол кездерде қазір мына ол кездерде біз қамшы тауға оңай келгенмен де сол қамшылау қиын себебі қамшының да ана Қостанайда бір өліп қалды, болды қамшының адам бәрі өтті ана Әбілістің ұрпақтары ғой. Аңдып жүреді. Біреуді қамшылайтын болса, көшік адам қорықпайтын ғой, анау айқай естігенде біреу келіп жүгіріп келмесін, анау біреу милицияларға хабарласпайтын деп. Қайта қайта біздерді милиция тексеріп отыр. Сонда не? Сендер соны неге ана қамшылайсыңдар деп. Себебі заң тұрғысында ол тыйым салынған дейді. Не осындай жағдайлармен біз өттік мінекей. Ана таразда Гайлер Адненің жалауымен болатын болса, Айшананың жалауымен ұстап алады да, соның шопырларға айыппұл салады екен сөйтеді деген кезде, мен ылғи таразға сол ішінде арлататындығым жалау жүріп, іздедім, сол Гай кім екен деп мен сөйлескім келді да, бірақ кездестірмеді, кейіннен бір иғылтта бір жарлы болды ғой, байтас, менаттас екенде иманды болсын, сол Гайдің. Солай сынақ түсті ғой мінекей. Осының бәрі сынақтан өтті. Осының бәрі сондай сынақтармен сөйтіп, қазіргі батсам барлық тыныштық, барлық берекет сендерге беріп қойғанда, мейлі қалай істесең де, сендер қолдарыңнан келгенше соны қызмет қылыңдар деп отыр да. Ешкім келіп сен қаныңа қамшылай қайта қамшылауға, сөйтсең солардың бөз кезекке тұрады да. Қамшылауға жете алмай жүр қазір қамшылауға. Біз тақылып деқылатын болса, олар қазір қамшылауға жете алмай жүр. Мен қанып келген кезде ана көрем, есіктің алдына қарапсың, орамалын шешіп кетті, сонда да қамшылады да, мейлі енді, әйтеуір бір адам да болса түзелсе екен деп. Соның боғын алып қалып отырдық та. А қазір сендерге бұл рахат. Күні бұрын бәрін дайындап, соның өзінде де Құраннан сұратып. Мінекей қазіргі болып жатқан болса, нығмет қой бұның әрі қарай ертең енді. Енді кәрі отыр мінекей қазір айтып отыр мына осы Нұрмағанбет жәкеден маңдай көзімен алып алдым. Сонан қаншама жыл оқыған шейхтар болсын, мейлі осыны тарихатта қоқылар болсын, ал көрсін маңдай көзін сендер тұрып, дәл сендердің дәрежелеріңді қабыр алып көрсінші. Алмайды, себебі Құдай оған бермейді, бәрі Құдаймен байланысты. Олардың тақуалығы да артық сендерден. Олардың намаздары да артық. Олардың бұлай бір халыққа жасаған сауаптары да болды. Жоқ дегенмен артық. Бірақ нәрсе қателік па? Осы мына ата жолы, ата дәстүрді толығыменен мына аруақтан хабар алып, өзінің жол жобасын алып, сол ғана осындай мына бірлікте
меңгеру ге олардың жаңағы дес келмеді айналғанда. Өздерін біреу ана пір қып алды, қол берді, біреу қандай қып алды, осында-осында мен кете берді. Енді қазір бізге беріп қойған нығмет ол қазір жермен көкпен жалғану азанның хикметі бар да бізде. Соны кім сезіп жүр? Сол азанның хикметі мына көкпені жалған бұл мен Алланың кез Мұхаммед пайғамбардың кез көрсетті ғой азан туралы. Кейіннен барып байқадым, сонда азанның хикметін берген екен. Мен ана азан шақырған жерде қарасам, кейін Фирузаға, ағам мына жерден жылу тұрады деді. Қош дедім мен. Сенген жоқым да, мен өзім сондай дедім. Сөйттім де, сосын ойладым, үйге келгендерге сұраймын, әнзерге тұрш деймін да, мен өзім. Тұра, не сезін десем, шында мына жерден бір жылу бар дейді. Бір адам, екі адам, үш адам, бес адам айтқаннан кейін әрине болды. Сосын барып, өзім сол жерге барып жатып көрдім өзім онша. Шындым бар ма екен деп. Осындай болды. Шында сөйтіп ойыпкені оным, мен алдында байқадым, мен азан шақырып, намаз оқып, оны сәждеге түсем, бір ызаның иісі шығады, жердің иісі шығады, бір уақыттарда өліктің бір сасық иісі шығады. Мен енді алсам, аяғын көрсетеді, орнын ауыстыр дейді. Ауыстырсам, анау кетеді. Тағы біраз жылдан кейін қарасам, тағы иісі шыға бастайды. Мен ойлаймын, бұл жердің астында анау енді жердің астында біз құм төгіп тұрған үй ғой, біз сонан болды ма деп. Кейіннен барып сосын ана орныма қайтып келсем, тап таза болады. Осында осындай мен сонан өттім ғой. Сонда сөйтіп берген енді оны қосылған мені сынақтардан өткізді. Енді сендерге дайын тұр ғой мінекей, еркектерге. Тек осыны қайталап, осы айтқан соны жүрсеңдер болды, азанның хикметін береді. Азанның хикметін беру деген сонда жерге, жердің қуатын есін жалғану, сонда қазір мына орда жермен жалғанып тұр да шәкірамен. Төртінші, бесінші қабаттармен жалғанып тұр. Көкпен жалғанып тұр азанмен. Осыны беріп қойған. Сонымен бірге Құран қатымды беріп қойды оңай қазір. Қаншама жұмыстарды бізге ойнатып қойды да. Әуелі сол Құран қатымы арқылы Құранға соның ол Құран, Құранды қадірлеп деген адам, ол Құдайды таниды. Құранды қадірлемей, Құдай танымайды. Кешегі отырған соттаны магистр айтып отыр. 6-шы 111-ші аят деген ол кәпірлерге түскен дейді. Яғни нанушы еместерге. Демек сонда Құрандағы тұрған Құранда ешқандай бос сөз болмайды. Құранда қайшылықсыз дегенді ол айтады. Құранның бәрі қайшылық дейді да. Ол анау тұрған кәпірлерге, демек өліктердің сөйлеуіне, періштелердің түсуіне нанбайтындар кәпірлер. Сонда ол кәпірлер кім болады? Прокурорлар, соттар, ергүлік, Тоқаевтан бастап олар айтып, біз кәпірміз деп отыр да. Себебі сеніп отқан жоқпыз. Осында қаншама жылдан бері ата жолына құтылып келді, олар сен. Осылар кәпірлер ғой енді. Өздерінің аштан ашық мойындап отыр ғой. Сөйтіп отыр, солардың айтқанын ана отырған прокурор соны бұл дейді, дәл дейді дейді. Қалай дәлелденді? Ол өзі Құранды бетін аударып та көрмегенде. Соған жалаңбас ана отырған жалғыз қатын соған үкім шығарды. Олар өздеріне осылай үкім шығарды. Ғылым дегенің не екенін білмейді. Ғылым дегенің өзі осы Назарбаевтан бастап қателесті. Ғылымды тілменен, ғылымды алаттан латын таңбасымен ғылым деген қуаттарды меңгеру соны Құранда айтқан. Құран арқылы Құран деген барлық ғылымның негізі ғой. Соны енді Мұхаммед пайғамбар ешқандай қаттанмаса қолмен жазу жазса да ғалымдардың ғалымы ғұлама. Енді ол деген қуаттарды меңгеру. Сол қуаттарды меңгеру несі? Құран арқылы сендерге шипа рахмет түрім деген. Құран арқылы деген. Барлық әлемдегі барлық біліміңді қозғалыс күнде бәрі Алланың ғылым арқылы есеппен жүріп тұратын болса. Енді олай болатын болса, енді сен медицинаны түбіне дейін меңгер, бүкіл бәрін зертте, сондағы бар сенің нәтижең ғылым болғанын, қазір коронавирус жазылмайды да. Солай ғой енді ғылымымыздың түрі. Ал енді соны қарапайым ғана мысалы, осында Жәкең сияқты, осы ұнаған соларға беріп қойып отыр да, ата жолында. Мінекей саған ғылым, сен Құранды мінекей осында көрсетіп тұрған тоқберген дәрежесінде ғана меңгерді. Қайта-қайта айтып жүрген сол ғой. Меңгерде болды, сен жұрттаны коронавирусқан Құранмен қатым тұрғанын жаза берсей сен. Беріп отыр ғылым емес па? Сонда сенің бүкіл техниканың, айлаған білімің бәрінің ақыл жетпегенде Құранның аятыменен шипа түсіп тұр. Ғылым емес па енді сол? Сол сияқты енді
Buna bükkül senin kalımın, əlemin jinalıp, atın neşe türlü kuatlar ne kılıp, avarayın özgürtüge şamalar jetpey atır. Jağmur jaudırıp jerden erin şağırğa şamalar jetpey atır. Sol sıyaqtı mınağı, sol sıyaqtı bir, buna kozgalıs, burınğı mına kuat, basqa planetliğe şoğul şamalar jetpey atır. Al Muhammed payğamba nemese, Kazaktan 70 əwle, Miğajğa köterip degen. Kuat emes pa sol? Sen eşkanday raketanda bär jet almay atkan jerge bir mezgilde barıp kel. Kılım koy endi, onan artık kanday kılım kerek. Endi sonday sol Mekkege barıp namaz okup kel. Sen kanday kılımdı mengergenminde, sen sol kazir Mekkege barıp keletin tehnikan oylap şarlasın ba? Al sen kılımsın. Tırgoy neticesi sonunda Kazak'ta tırgan jok ba kılım degen endi. Kılım degen sol emes ba endi. Sonsa barlığı nasıl endi kazırgı bizden sol derlerden topastıktan tözdeyip buna kesek tırgan janağı aytıp odur janağı magister. Barlığı deydi, buldurgan deyip topbürgen baytada soyatkanı Jaqıp Payğambar menajerde anau neydi tarihtin onun bari dürüst emes deydi onu deydi. İslam kalımdar dəldip koyan dey. Mağul al, kilsey. Ablaykan atandığın aytı endi Kazak'tın kalımdar aytı Türkistan'da jatır dey. Dəlil qayda. Sonda Ablaykan atandığın son Türkistan'dan bir dersesi tabıldı ma? Derip. Nemese süyegi tabılıp onu gendik durgan jettirdi ma? Jok koy. Süyegi jok. Yenden osta tutunğan bir zatı jok o jerde. Al енді оның бәрін жарайды. Енді олай болған кезде сонда халықтың бәрін, елдің бәрін ақмақ қыла ма? Неге онда мені христиан болсын, мен анау шейхтер болсын, тарихатшылар бәрі айтады ғой енді біз Алланың жақынымыз дейді ғой енді. Біз Алладан ілім алып отырмыз деп. Сол ілімділердің бәрін жинап ал. Солардың бірде-біреуі ең болса сол Түркістанға түнеп Абылай ханнан сол ұлынатынан аян алды деген тарихта бар ма? Жоқ қой. Sol kalımda sol ayan, Ablay Khan'dan ayan aldım mı? Ben osında jatırım de. Rahmetin bana jok koy. Yendi sol Ablay Khan'dan mağıl olar ayan almasın. Bırak sol Ablay Khan atadan ben şipa aldım Türkistan'dan deyim. Bar mı? Jok koy. Jok koy. Olgan emes. Keşegi sol, bizim aşkan sol bir neşe jıl boldı kazı? 2 jıl qara kelip jatır mı? Son içinde sol mına oturgan ak kölge barıp kanşama adamdar şipa alıp atır. Aytıp atır koy. Енді ол дерек емес пе? Енді мен қосы мынау ел біліп топас мәңгіт деген қосыны айтқан өздері растап отырған жоқ па? Ал енді соның бар сүйегін қазайық деген кезде тағы анау неше түрлі қағаз жат. Оны ғалымдар дәлдеп қойды, біз оған рұқсат бере алмаймыз депті. Осы мәңгіттік топастық емес пе? Онан артық не керек? Сүйегін мақұл ашып енді сонда неге олар сүйекті дәлдеп бермейді? Бұл жерде Абылай хан атам емес, бұл жерде бұна гендік несі келмейді деген. Қайда соның? Жоқ қой дерек. Ал сол дерек, енді сол жерден біз, егер де қосқан ел билік айтын болса, Абылай хан атаның тұрған сандығы бар. Ол деп атқан кезде, басында сол жерді қазған кезде, аң теріс майлаған, қара найза байланғаннан деген, найзасы жатыр дегенде, тағы сенбейді. Sonda bilmeyin kim ahmak sonda. Tokayp ve Nazarbayev'ten birlik ahmak mı? Elde o sada yok biz ahmak biz var. Elde öbürü biz ahmak da olduğum bir görev. Yeğinde aytıp oturup bana o Jaqıp Payğambar degen, ol degen o İslam dəldep koydu de. Kani ziratı. Al biz var tek seri. Kursetsin de ziratı meneki. Mene jelge varındar Kur'an okundar da. Kur'an ne için sonda? Eğer de biz Kur'an arkalı sol ömürden ötken adımların kabar almaytın bolsak, Kur'an arkalı kurbandık arkalı biz sonu tildes almaytın bolsak, onda bär ötürük koy onda, Kur'an'ın bär basınan ayağını sonu aytır koy. Allah'ın dosu men endi ol Allah'ın dosu kalay ölü bolat, ol tir emes pe? Allah'ın dosu kalay bizlerge söylespey? Allah'ın dosu kalay bizge özünü körsetpey? Jok koy endi sonu дәлдейік мына жерде басында осының ағаш шәшігі жатыр соны сүйегі сол жерде жатыр дегенге айтады оның бәрі деген соған сеніп отқан
прокурор, соттун, ел бийлигин сонда ким болуп чыкты алар? Алар ким болуп чыкты сонда? Иблистин урпагы эмес па энди алар? Ашыктан ашык айткан кезде. Ибрахим пайгамбар жатыр, Иса пайгамбар жатыр, Мариям анабыз сайрамда жатыр, бүкүл пайгамбарлар бизде жатыр десеп, сонда казактын отургандар неге алар казак жеринде жатуу керек дейт? Сонда алар ким болуп чыкты онда? Сонда казактын неге аброй көтөрүлөт дейт да неге? Казактын жеринде жатса, демек халктын баары агылады го айлым. Соган каршы болуп отур да, неге сендер күй деп айтасыңдар дейт. Соган маскап каршы болуп отур. Сол соган каршы болуп аткан маскапты ел билик заңынан коргоп отур. Мынекей сол Эблистин урпагы болуп аткан. Ал эми бунан Кудай калай аларды жазаламайт турмайт. Кудай калай аларды энди түстө энди эртең бирөөнүн баласы өлөт, бирөөнүн байы бай өлөт, бирөөнүн жаңа катыны өлөт, ошондон анан эмне пайда? Ертең сонда биз дава болот деп айтабыз ба? Мынекей осыған келдің деп. Енді осыны осындайға жеткізбес үшін. Осындайды мынекей бір-біріңді құтқарыңдар деген. Мейлі олар адасқан шығар. Мен соған үшін неге болады? Алла тағала бізге беріп қойып отыр. Барына алмайды. Міне маңдай көз дегеннің өзі. Қазір енді осы білімді мен жаза алмай отырмын. Себебі осы уақытқа дейін жазылған нәрсені мен тек қана қайталап отырмын да. Байқап отырсыңдар ма? 2017 жылғы, 2013 жылғы соларды не болды? Ештеңе жазып отқан жоқпын. Жазайын десем бәрі оны оқымайды да. Көріш, білу бер. Оны сендер түсініп отқан жоқсыңдар. Егер де маған осы сұрақты мына жапан қойып отса, екеуміз енді құрдаспыз ғой енді. 4 жас дейді. Оны қасында жүрген Нұрмағанбет қойып отса, мені шалып сұранысқа қарай. Өзі жауап болады ғой менің сұраныс пайда болады. А мынаулар сұрай бастады шынында мен неге жазбаймын деген. Сұрамайды. Сосын сендер сұрамағасын, мен де жазбаймын. Ана халыққа керек жоқ. Олар тіптен қазір сұраш қазір. Ана магистрі бар. Бүкіл дилердің бәрін өздерінше ақылдымыз деп қойғандардың бәрін елбіктен ұшақ сұрақты қойшы. Кісі не? Періште не? Адамдық не? Құранда осы үшеуін ажыратып бер деші. Сұраңдаршы. Біреу жауап берілмейді. Соны ана отырған енді пірлерінен сұраңдаршы. Тарихатшынан. Адамдық не? Құранда не дейді? Оған не дейді? Періштелік не дейді? Кісілік не дейді? Осы үш нәрседен үшеуінен бүтіндік дейді. Міне екі жарты бір бүтін дейді. Қазақта бірақ сөзбен неғып кеткенді. Сол қалай пайда болады адамды? Біздің періштелігіміз қандай? Біздің адамдығымыз қандай? Біздің енді кісілігіміз қандай? Тұрғой сипаты енді. Қазақтың бүкіл десінде тұрған жоқ айтып кетті ғой белгілерді. Кісілігің қандай болатын? Періштелігің қандай болатын? Енді соның барлығында да тұрған жоқ па енді? Сұрасы қазір Иса пайғамбар немен ұрықпан байланысты дейді да, соған бақты байдан басталып сұрайды бүгін. Ұрықпен жанын азырата алмайды. Адамдық дейді. Құранда тұр да. Исаның жағдайы адамның жағдайымен бірдей деген да. Адамның жағдайы. Соны ашып бірақ ауыз сөзбен тұр ғой Құранда. Демек адамдығымыз біздің Інжілмен байланысты екен. Осы адамдық. Оның енді түр түсі қуаты өлшемі бар әрі. Мінекей сол енді біздің адамдығымыз маңдай тағдырымызбен байланысты екен. Енді сен маңдай көзден қабыра алмайтын болсаң, онда сенің адамдығың әлі жетілмеген. Сенде адамдығың әлі толық емес. Бүтіндік жоқ әлі. Міне адамдық деген маңдай көзбен байланысты. Періштелік енді. Періштелік немен байланысты. Құранды оқысаңдар, Мұхаммед пайғамбар айтқан, мен сендерге ештеңеден, мен періште де емеспін деп айтайын. Деп қайта-қайта, сендерге егер дейді, оның орнына дейді Мұхаммед пайғамбарын, періште неге түсінбедіңдер деп айтады дейді да. Олар періштелер түскен кезде, сен бәрі оны дейді, адам бейнесінде болады, сендер шақ салам дейді да періштелер. Тұрған жоқ па енді Құранда сол. Демек Мұхаммед пайғамбарымыз періштелік сипат жеті қанатты. Міне періштелік сипат. Ол немен байланысты? Періштелігің сенің аяқпен байланысты. Сондықтан қазақта айтады. Әйелдің табанында жәннат бар дейді. Міне қарашы сенің періштелігің табанымен байланысты екен. Тұр ғой қазақта енді осы Құран емес пе осының бәрі? Біз Құранды оқып жүріп осыған мән бермейміз. Міне періштелігің. Ал кісілік деген не?
Енді айтып тұрған, сендерді бір кісіден тараттым деп тұр Құранда. Періштеден тараттым деп тұрған жоқ. Бір адамнан тараттым деп тұрған жоқ. Бір кісіден тараттым деп тұр да. Сендердің кісіліктерің бәрі сол бір жүйе деп тұр да. Қалам емес пе енді? Айтып осын енді кісілік осы сонда мен ата жол жазып аламын да, кісілікте тұрып, періштелікте тұру осы. Сонда рух, жан деген енді қайтады міне. Сендер туралы рухтан аз